Семейде де дәрігерлер наразы, бірақ оларды алаңдатқан аурухананың жайы. Жаңадан құрылған Абай облысының шенеуніктеріне ғимарат жетпей жатыр екен. Сондықтан әкімдік қаладағы офтальмологиялық орталықты басқа жаққа көшірмекші. Алайда бұл шешімге дәрігерлер мен емделушілер қарсы. Себебі жергілікті билік ұсынған ғимарат санитарлық талаптарға сай келмейді. Ал бұған әкімдіктің өз уәжі бар. Абай облысының атқамінерлері таласқа түскен ғимарат әлі біздің балансымызға өткен жоқ дейді. Сондықтан дәрігерлерді көшіру туралы бастамаға еш қатысымыз жоқ деп ақталды. Мына төрт қабатты мекеменің көз орталығы болғанына 30 жыл болған. Енді жаңадан құрылған Абай облысының шенеуніктері аққалаттылардан ғимаратты босатып беруді талап етуде. Әйтсе де дәрігерлер атқамінерлердің берген мекемесі талапқа сай келмейді деп зар қағуда. Шенеуніктердің ғимаратты босату туралы шешімі науқастарды да сеңделтіп қойды. Көзіне ота жасату үшін хайлап кезек күткендер енді не істерін білмейді ал. Олар аққалаттылар мекемеден ырғалып, жырғалып көшіп жатқанда белгіленген отаның күні өтіп талдау нәтижелерін қайта жинауға тура келе ме деп алаңдаулы. Район-районнан ауылдан келеді, қайта-қайта келу оларда мүмкіндік те жоқ. Ал енді бір сүгіні мен де операция мен жасалмай ма, қайта кетем ме, мен қайда барам бір көзіммен. Көз орталығында қызмет атқаратын 70-тен астам дәрігерде атқамінерлердің буынсыз жерге пышақ салғанына наразы. Олардың айтуынша ауруханадағы ота жасайтын аппараттарды көшіріп қондыру оңай шаруа емес. Оның үстіне кейбір құрылғылар істен шығуы ықтимал. Сондай-ақ жергілікті биліктің ұсынған ғимараты да көңіл көншітпейді деп отыр. Қазір есіл көшетін болса, бізге оларды мына оборудованиелардың бәрін орналастыру қиын. Себебі аппараттың каждыйына заземление керек. А біз ол заземлениені істеу үшін қанша уақытымыз кетеді. Сонда бұл науқастар қазір бірін үстіне бірі қабаттасып, содан кейін біздің дәрігерлерім де оған үлгере алмай жатады. Шенділер бұл ғимаратты 12 қыркүйекке дейін босатып беруді талап еткен. Ал Абай облысының әкімдігі офтальмохирургия орталығының Шығыс Қазақстан облысының балансында тұрғанын айтады. Сондықтан мекемені босату туралы хабарламаны біз жолдаған жоқпыз деп ақталды. Уведомление вручалось не хабарламаны Абай облысының органдары берген жоқ. Ол Шығыс Қазақстан облысынан жіберілді. Әзірге іс жүзінде ғимаратты біз өзімізге өткізу процедурасы болған жоқ. Сондықтан мүлік солардың еншісінде. Дегенмен мамандар мекемені босату туралы хабарлама түскен күннен бері дәрігерлер қолайлы ғимарат қарастырып жатқандарын айтады. Сондай-ақ олар жаңа Абай облысын құру және мемлекеттік органдарды орналастыру бойынша ауқымды жұмыстар жүргізіліп жатқанын жеткізді. Ал дүрліккен дәрігерлер мен емделушілер өздерін ешқайда көшірмеуді сұрап отыр. Ұлан Нұрахмет, Андрей Шетинин, КТК, Семей.